Бір күні төрт дос, яғни Нони, Шелзи, Нуб, Элмаз төртеуі ауылға пайдалы істерін тигізеді. Ал ендеше көрейік. Және лайк басыңыз. Рахатсың, тісіне дәрет сындырып алған. Е, су жып-жылы екен, е. Е, дегелер, су жылыма, дәрет Қартың сындырып алған. жылысын ау. Е, сен ба, е? Е, сен кесір неге? Е, жоқ, мен емес. Е, ну, бергеле. Мен ғой, мен ғой. Е, Әлеміміз осындай мақаулардың кесірінен құртылады, табиғатты ластайды, біз оны жейміз, ішеміз. Ей, в общем, қойыңдаршы, кет. Мына жердің ақылы сенен де көп екен. Қарашы жерін. Е, кімнің ақылы көп енді? Біз кеттік жарысамыз үйге қарай. Ойбай. Ай, ай. Е, мен бірінші, мен бірінші. Ей, кет, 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 айтпақшы. мен де, мен Е, кірем. айтпақшы, Шелзи қайда? Е, үйде көрек тұрыңдар, мен Кет, Шелзи. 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 Не болды? Сой, не, ұйықтап қаласың. Е, білмеймін, кеше Ұйқы бас дейсің. кеше көп ішіп қойыппыз, ішіп қойыппыз деп ғой, шай іштік қой кеше. Бас сынып жатыр. Біз анаға суға дәрет сындырып келген секілді жүріп қой. Е, ну кен, ну. Е, Е, білмеймін. Челси, Челси, біз кеше өзіміз бақылайтын жер соғамыз деп айтып едік қой. Иә? Е, мен подвалдың астында Соған жүрмін. құрал замандар керек. Е, менде алмаздар бар, жүр кеттік, Нони екеуміз Е, алып менде кетейік. ақша бар ғой. Иә, иә, жүр кеттік. Е, в общем, өзбек жалдай салайық та, е. Да, да, сен Тіпті мынау. үйде Е, бассейнге менде де түсемін де ақша бізге бар, барып келеміз, мақұл. Е, ну Е, сендер е. үйде болыңдаршы, кім Үй екеуің. тастап кетпеңдер, е. Е, үйдің кілтін ары беріп кетші, құлыптап алсын. Дұрыс сұлтаннан құлтап кетсең, дәрет сындыратын жолып беріңдер, е, соғаймыз. Бассейнге сындырып жатқан ба? Е, ну кірші бар үйге. Е, давай. Давай біз қазір өзбек жалдап келеміз. Суға түсе береміз. Өзбек жалдап келеміз. Шаршап Челси, кеттім. Е. ешқандай өзбек таппадық, енді не істейміз? Сен Жалпы- таныстарың бар ма жалпы? Жалпы бар сияқты, қазір звондап көрейін, мен телефон тауып алайын. А, мен құттай Nokia ғой. Е, күтіп тұр, қазір звондайын. Мына Алекске звондап жейін. Да, нөмірін терейін. Алло, Алекс. Де ол, Челси? Короче, өзбек керек болып жатыр еді, сен өзбектерді не басқаратын емессің ба? Е, жалпы өзбектер карантинде үйінде, в общем, олар Өзбекстанда жүр ғой. Енді өзбектер келе алмай ма? Енді карантин біткелі күтсейші енді. А, о, онда мақұл, давай, досым онда. Жақсы, Дейді жақсы, Челси. Челси. Е, короче, өзбектер карантинде Өзбекстанда дейді. Е, кеттік онда үйге барып ақылдасайық. Суға түсіп жүреміз біз. Е, мынау. Не істейміз енді, ешқандай өзек таппадық, е, кім ана, кімге барайықшы, кімге не? Елмаз, Оу. не істеп жүрсің үйде? Е, үйде әшейін қарап отырмын. Е, короче, таныстардан да өзбек, в общем, өзбектер таппадық, бәрі Өзбекстанда. Е, не істейміз бәрі жайында қарама, өзім соға берейік, төртеуміз ғой не дегенмен бірігіп. Мен үйретемін ғой соққам кезінде. Кезінде демекші, біздерде бар негізі өнер деген бар ғой. Е, жақсы онда бір ауыл жақта бір Жабылайық. Ауыл жақта бір тау бар, тау бар болу керек. Ауылда магазин Не бар дейді, магазин. төбелеспей. Тауға барып жинап келейік. Иә, сораларға үй соғайық, в общем. Е, жігіттер, бара беріңдер, мен қазір не киімді ауыстырып шығайын, үй соғуға арналған бір жемпір, в общем, бір неменелер бар еді, киіп алайыншы соларды деген. Уф, мына бөлмесін соғып бітті мен, мына айнасын, шамалы терезелерін қойып жіберсем бақылағанға. Жалпы мына ортасына деген не істеу керек, андай бір ағаш тұға. Ауа несі, фу, мына екен. Е, мына жерге деген құттай мынаны қойып, сосын деген мұнда мына пешті, мынаны и мына жерді сындырып құттай фонарь қойып жіберемін, и ішіне мынандай, и все, бітті. Осыдан басқа не керек? Зора соқтық қой, мә. Соны айтам. Е, ана Кеттік, нубик кәне. шегіріп жуайықшы. Нубик, а, анау жүр ғой. Е, әскерге баратын болсам, неге барасың басына? Е, туға түсемін ғой. Е, көзін көрмей қалыпты ғой. Е, бақыл, е, үйге кіре берейік. Е, Елмаз, че там? Е, Елмазға суық тиді, мұрнын тартып жатыр. Е, нұп кеттік, бассейнге түсеміз да. Ана коронавирус, ана коронавирус қашып. Уф, енді магазинге барып құттай бірдемелер алайық, бір кола мола, жуық арақ ішпей ақ қояйық те. Су ішейік та, е, су. В общем деген, барып кола кола қойтыңдаршы, Елмаз, Нуб екеуің. Кола қойтыңдаршы. Е, коланың орнына шалап алып қойдым. Е, мен ше, мен ше. Шалап, айран, қымыз, в общем, бәрін алыңдар. Е, торт, порт аласыңдар, в общем. Кім, Нони кесе. Уф, жақсы болды де. Кеттік. Да, да. Жалпы анау Жалпы Элмаз деген сызбасы дерзкий де, ана үйді мықты соқты. Е, мақұл, аналар кейін күтейік. Өзбекстан ғой. Нони, мен жатып тұрсам бола ма? Жаурап жатырмын мен. Жата тұр, ей. Мен деп. Е, в общем, жақсы болды де. Мә, қарным ашып кетті ғой. Кет, давай, торт жейік. Е, давай торт жейік, а? Достар, осылайша Шелзидің өмірін көріп өткендеріндей, в общем, бұл достармен бірігіп, в общем, ауылына пайдаларын тигізеді. Иә, достар, осылайша Шелзидің бір күндік өте керемет те қызық өмірі осымен аяқталды. Давайте смело 150 лайктарын басыңдар. Егер де, достар, сендердің де осындай ұйымшыл, нағыз достарың болса, давайте соларды комментке жазып, в общем, плюс қойып, в общем, иә, в общем, тіркеліңдер. Сол, давайте, көргендеріңе көп көп рахмет. Күн сөніп қалса да, көз нұрың таңғы шуақ маған. Адам көп болса да, сен жоқта жалғызсырап қалам. Кімге, неге өкпеледің? Жалғыздықты жек көрем.